Эфирде қыз жолдас. Қайырлы күн. Сіздермен бірге Асем Көбеева және біз бүгін тамаша бір тақырыпты қозғайын деп отырмыз. Менің өзі жеке басымның ойымнан шығып отыр осы тақырып. Жалпы ене мен келіннің арасында қарым-қатынас қандай болу керек? Егер де ене мен келіннің арасында қарым-қатынас бұзылса, болмаса енді жаңадан басталайын деп отырған жағдайда, бүгінгі біздің тақырыбымыз және бағдарламамыз сіздер үшін көмекші болады деген ойдамыз. Олай болса мен біздің қонақтарымызды таныстыруға әзірмін. Ал әзірге ең алдымен телефон нөмірімізді айта кетейін. 267-667-267-68 тікелей эфиріміздің нөмірі. Міндетті түрде хабарласып өз ойларыңызды, бастан өткен оқиғаны, болмаса болашаққа деген жоспарларыңызды бізбен бөліссеңіздер болады. Олай болса алғашқы қонағымыз белгілі әнші Шабадин Құлова біздің студиямызды жаңадан тұрмыс құрып отбасыла танып отырған жас келіншек десем болады. Солай ғой, Шаба, қош келдіңіз студиямызға. Және дәл осы орайда керемет маман, этнопедагог, ғалым, қазақ аруы арнайы курсының автор оқытушысы Сараш Қоңырбаева біздің студиямыз. Да, қош келдіңіз, Сараш. Енді құрметті сұлуларымыз, бүгін жиналып біз керемет тақырыпты қозғайын деп отырмыз. Олай болса, ене мен келіннің арасындағы тақырып қозғалғанда, ең алдымен Шаба өзіңізден сұрағым келіп отыр. Енеңізбен жақынырақ таныстыңыз. Иә. Қандай пікірдесіз? Мамамыз жақсы кісі, қарапайым ауылдың адамы. Кәдімгі мені өзінің қызындай бауырына басып кетті бірден. Екеуміздің арамыз жақын. Енді көп айтып отырады ғой маған, енеңмен жаңағы подружка секілді аралас деп. Енді қазірге ол деңгейге көтеріле қойған жоқпыз, бірақ арамыз өте жақсы. Өте жақсы. Мамамыз жақсы көреді мені. Ойбай, отыр, шайыңды іштің ба, тамақ іш деп сондай барынша көтермелеп қолдау көрсетіп отырады маған. Бірге тұрып жатқандарыңызға? Біз мамамызбен бірге тұрмаймыз, мамамыз ауылда тұрады. Біз өзіміз қалада тұрып жатырмыз. Барамыз, жиі барып тұрамыз. Отбасын құрғандарыңызға? Иә. Қанша уақыт болды? 3 айдан асты. 3 айдан асты, тамаша. Осы орайда сіз үшін жаңалық болып бір қиындық туғызған мәселе бар ма? Жаңадан келін болып түскенде. Дегенмен қанша айтқанмен сіз басқа ортада үйренген адамсыз, басқа адамдарға, басқа салтқа, дәстүрге, барлығы басқа сіздің үйде. Ол үйден мүлдем басқаша. Енді барлық қыз келіншектердің басына, барлық келіншектердің басынан өткен оқиға деп ойлаймын. Жаңадан тұрмысқа шығып, бағанағы бөтен үйге, басқа үйге барған кезде үнемі өзімнің үйіме кеткім келіп тұратын. Кейін үйрендім. Ең қызығы сол болды мен үшін. Сосын бағанағы келіншек шай бергенде кілең қалың кеселер жиналып қалады, жаңағы шай құйып үлгере алмай жатасың. Сол қызық. Сосын жаңағы туыстардың үйіне қонақ болып барғанда солардың бәрі енді бір басқаша өмірдің басталғанын шынымен де өзің сезесің. Шаба, қай жерден келін атандыңыз? Кеген елді мекеніндегі Тоғызбұлақ деген ауыл. Тамаша. Алысқа кетпепсіздер, осы жерде маңайда жақын, иә, жиі барып тұратын шығарсыздар? Иә, жиі барып тұрамыз. Абысындарыңыз бар ма? Бар. Оларға деген енді кез келген жағдайда келін түскен кезде бүгін ашық әңгіме айтамыз деп келістік қой. Абысындар жаңа түскен келінді дайындай бастайды. Мынандай жақтары бар, мына кісімен былай сөйлесу керек, мына жерде былай айту керек, мына қонақты былай қабылдау керек деп. Айтылды ма сондай кеңестер? Айтылды. Жақсы сөйлестік. Енді енеңіз туралы бір екі мәлімет айтқан шығар. Бұл кісіге былай сөйлегенде жағасың, бұл кісіге мынандай нәрселер ұнамайды деген сияқты. Жоқ, ондай әңгіме айтқан жоқ па? Жоқ. Себебі мамамыз туралы жолдасым Нұрлан маған алдын ала барлығын айтып қойған. Айтып қойды, иә. Дайындап қойды сізді. Иә. Өте жақсы. Сараш, енді әңгімені тыңдап отырсыз. Жаңадан келін атанған екен Шаба. Осы орайда айналып келген кезде енді жаңа түскен келін барлық салтты, дәстүрді, болмаса жаңағындай қыр сырын біле бермейтін шығар, оның үстіне бірге тұрмайды. Қандай жағдайларға тап болуы мүмкін келін? Шаба, айналайын құттықтаймын. Баспасөз құралдарынан естіп жатамын келін болғаныңды. Бұл келін болу деген өмірдің жаңа белесіне көтерілу, жаңа әлеуметтік рөлге ие болу. Бұрын үйіңізде қыз болсаңыз, әкешеңіз ерке қыз, кенже қыз болмаса, тұңғышымыз деп еркелететін болса, енді бір басқа әлеуметтік рөлге көштіңіз. Ол келін деген, келін дегеннің жүгі өте ауыр. Ол жөнде сағаттап әңгіме қозғауға болады, оған көп ақыл айтуға болады. Бекерден бекер емес келіннің бетін ашып, оған жаңа
насихат айтатын, бүкіл елмен таныстыратыны, бүкіл елдің келін туралы мақал мәтелдер айтатыны. Сондықтан бұл келін болу деген ел болудың басы. Сондықтан жаңа ел болып жатыр екенсің, жаңа елге барып өзің таныстырып, әке-шешеңнен алған тәрбиеңді көрсетіп жатыр екенсің, бұл да бір үлкен жақсы нәрсе ғой деп ойлаймын. Иә, үш ағай болыпты, әлі ештеңе көрген жоқсың, әлі үйренісу, адаптация жағы жайында жүрсің, сондықтан әлі көретін қызығы да шыжығы да алдыңда ғой деп ойлаймын. Ол енді мен ол қорқытқаным емес, шын мәнісінде үйренісу барысында да өмірде әрлі түрлі ситуацияға түсірді, қиыншылықтарға, қызықтарға тап болып жатады, тап боласыз, сондықтан әрі өміріңіз алдыңызда, сондықтан әлі келін болдым деп көкірек ұратындай жағдайға жеткен жоқсыз ғой деп ойлаймын. Иә, келін болдым деп бір екі бала туғаннан кейін келіндер, келесі келіндерге үйретуге құқыңыз болады сол елге сіңіп кеткеннен кейін. Сараш, сіз енді қыздар педагогикалық институтында енді қыздармен жиі сөйлесесіз, қыздарға жиі кеңес бересіз. Осы орайда ең басты ұстанатын қағида қандай? Жалпы, сіз дұрыс айтып отырсыз, мен қыздар педагогикалық университетінде қазақ аруы деген арнайы өзімнің курсым бар. Студенттер өздері таңдайды, осы бәнді оқи ма, оқымай ма. Бір жақсы студенттер, студенттер өздері таңдайды, таңдау пәні ретінде өтеді. Студенттер таңдайды, оқимыз. Бұндағы ең басты берілетін басымдылық бұл жерде қыздарды отбасылық өмірге даярлау. Қоғамға маман ретінде даярлаймыз, әр университеттің жоғары оқу орнын кәсіби маман даярлап беру міндеті ғой. Бірақ біз жалпы қоғамға тұлға даярлаумен қатар отбасыға ана даярлау міндетіміз. Осы пәннің негізгі мақсаты сол пәннің өзім авторымын, және сол пәннен өзім оқытам, қызығын да шыжығын да көріп жатам. Рас, студенттер бұны екінші курста оқиды. Жақсы, осы пәннен енді мен өзім айта аламын сеніммен, осы 10 шақты жыл уақыт беріп келемін дәріс. Қыздар көп нәрсе алады, тіпті ата-аналар маған қоңырау шалып рахмет айтып жатқан жағдайлары бар. Қыздарым, менің тағдырыма сіздің қосқан үлесіңіз көп болды деп рахмет айтып жатқан жағдайлар болады. Жалпы мынау келін мен ененің арасындағы рөлді қарым қатынасты айтып жатсыздар ғой. Мен осы пәнімнің ішінде дәстүрлі отбасы тәрбиесі деген бір бөлігі бар, компоненті. Соның аясында мен осы келін мен енені отбасында, әкені қалай күту керек, жарды қалай күту керек деген мәселелерді айтып келіп, бала күтімі ол өз басына айтылады да, ене мен келіннің қарым қатынасы дегенге бір дәріс арнағанбыз. Сондай жағдайлар бар. Міндетті түрде бұл тақырып бір төбе, және бұл тақырыпты өрбіту мақсатында тіпті бір сағат уақыттың аз екені рас дегенмен сіздер хабарласып отырыңыздар. 267-667-267-68 тікелей эфиріміздің нөмірі. Міндетті түрде кішкене үзілістен кейін сіздердің қоңырауларыңызды күтеміз. Эфирде қыз жолдас. Егер құрметті келіндер, енелеріңізбен керемет қарым-қатынаста болуларыңыз келетін болса, бүгінгі тақырыпқа қатысасыңыздар. 267-667-267-68 тікелей эфиріміздің нөмірі. Және біз әңгімемізді бастап үлгердік. Қасымда Шаба және Сараш ханым. Біз бүгін ене мен келіннің тақырыбын осылай көтеріп отырмыз. Енді Шаба, айта қойыңызшы, жалпы енеңізді бірінші рет қай кезде көрдіңіз? Қалай таныстыңыздар? Бірінші рет мен алғаш кездесуіміз Нұрлан мені көлсайға алып барғысы келді. Менің өзімде көргім келді көлсайды, сондай табиғат сұлу керемет жер деп мақтайды ғой. Сосын көргім келді, сонымен сол оразаның кезі ғой, мысалы былтырғы сол кезде біз Нұрланның үйіне келдім. Мен өзі қалада тұрып жатқан үйге, сол үйде мамасы бар екен, мамасы мен әпкесі, сосын Нұрланның жаңағы жиені бар екен. Амандастың бәрімен, мамасы кәдімгі құшақтап қысып, мен сөйтіп амандасып бірінші рет көргенде, сол кезде мен өзім бір жылылықты, бір туысқандықты ма, бір нәрсені сезінген секілді болдым өзім. Сосын бірге бардық үйлеріне, ауылдағы үйлеріне барып, сонан кейін біз барғанша жаңағы жолдан сәресі ішіп барып, сосын демалып ұйықтап, сосын таңертең тұрып біз неге бардық, көлсайға барып керемет табиғатын тамашалап, фотоға түсіп, қыдырып қайттық, қайыққа мініп сол жерде. Соны келгеннен кейін жаңағы сол мамамыз, Нұрлан барлығы бір жерге баратын болды.
жиге баратын боп кетті, сол бір 3 сағаттай ма, сондай уақытқа кетті ғой дейм. Сол кезде мен олар кетіп қалғанда енді түн мен жол жүріп келдік, бір-екі сағат қана ұйықтадым, жаңа көлсайға барып қыдырғанымыз бар, шаршап, жаңа жатқым келіп тұр, ұйықтап алсам екен деп, ай қой ұят болар, жинай салайын деп, үйлерін жинастырып кішкене реттеп, қойып, сосын демалып өзім отырғам, сонан кейін келді, біраздан кейін. Келгеннен кейін сол күні болдық, сосын ертесі қайттық. Үйімізге, осы қалаға қайттық. Сол кезде жағы мамасы мен туралы ең алғашқы ойы, жақсы ой қалыптасыпты. Сонда үйге күйінеді екен, сағанда күйінеді екен, жақсы бала екен, егерде енді құдай бұйыртып жатса, жақсы бала екен маған ұнады деп жағы мамасы сөйтіп Нұрланға мен туралы өте жақсы ойларын айтыпты. Отбасын құрмай жатып, бірден анда жақсы пікір қалдырдыңыз енеңіздің көкейінде, е? Егер сол кезде мен іштен істемей ұйықтап қалсам, онда жағдай басқаша. Күмәннен қандай болады ғой, қандай адам деп. Әрине, дегенмен осының барлығы дұрыс па, бұрыс па, және әрбір ене осылай парасаттылықпен қабылдай ала ма ол нәрсенің барлығын, соны тікелей сізден өзім сұрам керек сияқты, бірақ оған дейін тағы бір қонағымызды қасымызға қосқым келіп отыр. Жеңіс Қақ апайымыз, танымал әнші, дәл кез келген тақырыпта керемет әңгіме өрбіте алатын тұлға десем болады. Келіп қосыла қойыңыз қасымызға. Қош келдіңіз студиямызға, төрлетіңіз. Жылдарыңыз құтты болсын. Бірге болсын. Келгеніңізге көптен көп рахмет. Уақытта біз бүгін ене мен келіннің арасындағы тақырыпты қозғап отырмыз. Шаба сіңіліңіз міне келін атанып отыр. Құтты болсын. Осы орайда Сараш, өзіңізден алдымен сұрағым келіп отыр, жалпы осы қадам дұрыс болды ма, және әрбір ене дәл осындай қабылдай ма? Әрине, енді әр адам табиғаты әртүрлі ғой. Бір енді дұрыс парасатты адам шығар деп өзім пайымдап отырым. Өйткені кез келген адам бағалаудың критерийларын біле білмейді. Мынау келіннің алғаш келгенде, үйге жанашып, мынау менің болашақ үйім-ау деп қарағандығы үшін, сосын ана жолдасының артынан қоңырау шалып, звондап қайта-қайта мазасын алмағанын барлығын ескеріп, ол бір дұрыс ақылға келетін нәрсе ғой бағалау дегенде. Сондықтан енеңіз дұрыс адам шығар деп ойлаймын. Лайым алдағы өміріңіз енеңізбен қарым қатынасыңыз жақсы болсын деп ойлаймын. Сондықтан мен Шабаның енесі туралы жақсы пікірде болып тұрмын бұл жолы. Бүгінгі әңгімесінен кейін, е? Жеңіс, айта қойыңызшы, ал өзіңіз келін атанған кезде қалай болды барлығы? Біріншіден саламатсыздар ма, қымбатты көрермендер. Осы жаңа жылда сіздермен кездесіп отырғаныма қуаныштымын. Сіздерге рахмет, маған мүмкіндік бергендеріңізге. Екіншіден мен қандай келін атанғанымды менің қайын жұртым білетті ойлаймын. Өйткені әргім өзін бағасын өзі олай бере алмайды ғой, мен осындай келінмін деп. Бірақ өкінішке орай мен келін болып түскенде енем, осы балам дүниеге, үлкен ұлым дүниеге келгеннен кейін ол дүниелік болып кетті. Бірақ сол бір жылдың көлемінде, бір жарым жылдың көлемінде ол кісі өте жаңағы мінезді, және де мына властный дейді ғой, сондай кісі, өзі үлкен кісі болатын, басқарып отырған кісі болған. Бір несі есімде, сол менің жанымда қалды. Ол кезде біз жатақханада тұрамыз. Жолдасыңыз екеніз. Yeah. Балам дүниеге келді, сол баламды көруге келген апамыз, ана алыстан, Мойынқұмнан келді. Сол кезде енді қисайғысы келді, демалып, шай ішіп болғаннан кейін апалардың әдеті ғой, былай демалып, телевизор көріп, сөйтіп жататын. Сол онда бізде жатақханада былай төрде бір төсек, жерде, сосын жаңағыдай қайным қолымда болды, сол 18 квадратта. Сол қайным сондай жерде көрпеше тұрған, соған қисайды апам. Сосын барып айттым, апам, мында төсекке жатсаңызшы, жоғарыға жатсаңызшы дедім. Сөйтіп едім, жоқ, айналайын. Ол сенің неке төсегің, оған басқа түгіл, менде жатуға нем жоқ. Қақым жоқ. Қақым жоқ. Ешкімді жатқызбақ түгіл отырғызба деді. Иә, дұрыс. Сонан, апа, іштен амайды ғой, енді сіз жерде жатқаныңыз ыңғайсыз болды ғой, менің ыңғайсызданып отырмын, сөйтіп жоқ деді. Сонда енді ол үлкен кісілер көп, енді өзімнің шешем де жүрген жерде әрдайым осы қалай біз есімізді жидық,
қалай біз бойымыз қыз болып түзелді, содан бастап бізге ақылы айтатыны, барған жеріңде судай сіңіп тастай бат, барған жерде мынаны қандай көргінсіз тәрбиелі деген аталық келме маған. Мына жердің мынандай болу керек, әңгімең мынандай болу керек, барған жеріңде адал бол, барлығын түсіндірді. Сондықтан да енді мен білмеймін оны қандай кеп, бірақ енді мен өнерде жүргесін, енді менің жолдасымда өнерге жақын жігіт, өзі спортшы болғандықтан, өнер мен спорт егіздеп жатамыз ғой. Және де менің қайынбекемде әнші. Енді былай қарап отырсаңыз, өнер ордасына бардым, өзі өнерлі жануяға бардым. Өз ортаңызға барған екенсіз. Сондықтан да маған онда қиын түсініспеушілік болған жоқ. Дегенмен Жеңсепай, сіздің бойыңызда бір қайсарлық бар, қайраттылық бар, ер жігітке бергісіз бір мінез бар, еркек болған жоқ па бастапқыда? Жоқ, енді ол жаңағы әкем баяғыда мені қатты еркелететін, сол кезде мынаны еркелете беремсе ол қыз бала ғой дегенде, менің қызым ақылды ерке ғой деп. Енді орнымызды білеміз ғой, еркеліктің де орны бар. Мен де мысалы балаларымды еркелетемін, бірақ орнымен еркеле деп. Сондықтан да енді маңда бір шүкір, кейде ойлаймын, мен бүгінгі күні өзімнің жолдасыммен 22 жыл отасып, екі баланы тәрбиелеп, өнермен, өнерде де әйтеуір біреуден ілгері, біреуден кем әйтеуір жүріп келе жатқаным, осы менің ата-анамнан алған тәрбием деп ойлаймын. Мысалы, осы жерде мен бір өзімнің замандастарыма, өзімнің қатарлас келіншектеріме айтатыным, мына қызды тәрбиелегенде, мысалы, мені шешем болашақ барған жеріңде деп айтатын. Ертең барған жеріңде деп, ертең деп. 5-6 класстан бастап жа, нанды дұрыс жаймасаң, барған жеріңде бүйтіп жайып айтсаң, не болады деген сияқты мысалы үшін. Ал бүгінгі біз менің замандастарым сондай көп нәрсені айтпайтын сияқты қыздарына. Мен ойлаймын, әрбір қазақтың келіншегі, өзің келіншек болып түстің бе, отбасына келдің бе, сол үйдің отанасы болдың ба, дүниеге қыз алып келдің бе, о қызды сен әрине гүлдей ғып тәрбиелейсің, еркелетесің, бірақ сонымен қатар ол болашақ келін екен, әрдайым миына құйып отыру керек сияқты. Сол кезде ол ертең өзінің барған жерінде де, мен шешем осылай деп еді ғой, мен осы жердің келінімін ғой деген сияқты. Кейде біреулер айтады, ой менің қызым жоқ еді, қызды болдым дейді. Мен айтамын, тұра тұрыңыз, қыздың орны бөлек, келіннің орны бөлек. Соны айыра білмей қалатын менің өзімнің замандастарым бар, солардың құлағына алып тұрған. Осы сөздің өзі мынау әлеуметтік рөлді шатыстыру болып саналады. Кезінде қызымдай көрем деп еді, қызына олай істеді, сосын былай істеді, мені бөлек деп жатыр деген содан басталады. Сондықтан қызымдай көрем деген сөздің ар жағында шатыстыру жатыр. Дұрыс айтасыз. Келінді келін қылып қабылдасаңыз да, ол енді демек қарым-қатынасқа тек қана келін ғана емес, ененің де рөлі бірден міндетті түрде. Бірінші ененің рөлі өте жоғары. Осы орайда жаңа сіздің бір керемет сөзіңіз маған бірден көкейіме қонды. Келін жаңадан келіп өз рөлін атқара бастаған кезде ене де жаңадан сол рөлге ене бастайды дедіңіз. Осы орайда екеуі де жаңадан үйренеді деген пікір маған керемет ұнады. Кішкене үзілістен кейін тура осы әңгіме төрінде қозғалтамыз деген ойдамын әңгімемізді. Эфирде қыз жолдас. Әңгімемізді жалғастырамыз. Ене мен келін төңірегінде біз бүгін әңгіме өрбітеміз және біздің қасымызға тағы бір қонағымыз келіп отыр. Керемет маман психолог Зібайда Кененбаева. Қош келдіңіз студиямызға, Зібайда ханым. Біз бүгін Сараш ханым бар, Жеңіс апайымыз бар, Шаба Әденқұлова әншіңіз бар. Барлығымыз ене мен келін туралы тақырыпты қозға бастадық енді. Тура осы орайда біз бірінші жарты сағат көлемінде тек қана жақсы жақтарын айттық. Келін қандай болу керек, не болу керек, келін келген кезде не айту керек, өзің қалай ұстау керек, ол біреудің үйіне келіп отыр деген тақырыптың барлығын қозғадық. Дегенмен әңгімені жинастыра келген кезде екі жақ, кез келген ағаштың екі ұшы бар екенін айта кетуіміз керек сияқты. Осы орайда келін жақсы болып келген кезде дегенмен енесі қабылдамайтын кездерде болады ғой. Әрине болады. Келісесіз, иә? Бұл жерде былай деу керек та, негізінде ене мен келіннің арасында түсінбеушілік және бір-біріне деген ренжі, ол қаншалықты келінде енеде жақсы болып тұрса да болады. Неліктен болады? Өйткені екі әйелдің махаббаты бір еркекке. Әрине ана махаббаты, бірақ бәрібір ол менің ұлым керемет деген еркек оған сәйкес келетін қыз жоқ деп ойлайды. Ал келін, ол менің жұбайым,
екеуміздің ортамызға ешкім кірмеу керек, бұл қайдағы әйел деп ойлауы мүмкін да. Ол ана екенін ұмытып кетеді. Сондықтан да бұл жерде ренжу деген болады, өйткені екі әйел бір еркекке таласып қызғанып жатады бір-бірінен. Көбірек әйеліне қарап қойды, маған жылы сөз айтқан жоқ. Бұрын келген кезде мама қалың қалай деп бірінші менен сұраушы еді дейді. Жұбайы болса, мені жақсы көрем, өлдім, талдым, күйдім деп маған қосылып еді. Енді келген кезде мамасына қайта-қайта көңілін аударып жатыр деп, ол да ренжіп жатуы мүмкін. Сондықтан да бұл жерде жаман жағы осы. Енді осы жерде екі әйел жақсы көрген еркегіміз бақытты болсын десе, онда екеуі бір-бірімен тіл табысады. А егер де екеу мен ғана бірінші сатыда тұрам дейтін болса, онда ол еркектің соры. Өте дұрыс айтасыз. Енді тура осы жерде әңгіме өзіңізге қарай кетіп қалайын деп тұр. Болашақ ене ретінде ма? Иә, болашақ ене ретінде. Жәнін шығарам десең. Екі ұлды тәрбиелеп отырған ана ретінде өзім ұлдың анасын, сол себепті әрдайым ойлаймын, баламды қатты жақсы көріп кеткен кезде өзімді өзім тоқтатуым керек. Өйткені ер адамның өмірінде үйленгенге дейін бір әйел болады, үйленгеннен кейін екінші әйел болады. Әрдайым өмірінде әйел. Жоқ, ол әйел деп қабылдамау керек. Ананы ана деп қабылдап, әйелін әйел деп қабылдау керек. Бірақ менің айтатыным тағы да, анасын жақсы көрген жігітке мен қайта риза болар едім. Өйткені сен өзің ертеңгі сол жігіттен туған баланың анасысың. Анасын сыйлаған еркек әйелін еш уақытта ренжітпейді. Мен де осыған орай бір нәрсе қосып кеткім келеді. Мен жалпы мына қыздарға сабақ беріп жүргенде осы мәселені айтам. Мына орыстың Пришвин деген жазушысы, әрі педагогы айтыпты. Қыздар мына анасын жақсы көрген жігітке күйеуге шығыңдар. Анасын жақсы көрген жігіт болашақ жақсы күйеу бола алады. Әйелінде жақсы көре алады, жақсы сыйлай алады деп. Осы мәселені көбірек айтам. Дәрістерімізде осы мәселені айтқаннан кейін қыздарымыз практикалық жұмыстарда түрлі ситуациялар береміз ғой, осыны пайдаланып жатқанын көрем. Көбісі осы мәселеден қорқады. Жоқ, қорқанда осы жерде мен сізді үзейін, мысалы ессіз жақсы көреді анасында, оғанда мысалы анасы тағы да жұмсағырақ қарау керек. Анасы, біз періште емеспіз ғой, ананың да кейде жаңағыдай арамау емес жаңағы. Кемшіліктері болады ғой. Анасының кемшілігін көрмей, менің мамама өйтіпсің, сен менің мамама дұрыс қарамапсың, менің мамам бүгін сөйді, ана келінің маған өйтпеді, маған сөйтпеді деп, баланы, балам мені тыңдайды ғой деп, әйеліне қарай оны айтып салудың қажеті жоқ. Сізді балаңыз жақсы көріп тұр ма, сізбен сыйластыр ма, ай айналайын көкем, сен күйеусің енді сен. Жаным рахмет, анамен бірге бол, екеуің бірге шешіңдер. А келіншегің қалай өледі, мама осылай істесем қалай болады десе, келіншегің қалай өледі деп сөйтіп, жаңағыдай өзіңіз айтпақшы. Онда бұл жерде бір түсіп кететін жағдай бар да, анасын жақсы көретін, сыйлайтын, және де түйсігі бар жігіт ол жақсы күйеу болады. Түйсігі бар, түйсігі бар. Анасын жақсы көріп, ессіз жақсы көріп, кемшілігін көрмейтін екен. Онда ол көбінесе менің алдыма келген кейбір жігіттер айтады, әйелін жаман жаққа неге сіз жақсы көрсіз? Ол менің үйіме келген кезде, мен үйленген кезде мен оған айттым, сен менің үйіме анамды сыйлап, келін болу үшін ғана мен сені аламын деді. Сонда тоқтаңыз, бұл жерде не болып кетті да? Жаңа ананың сүйгенінен түйсігі бар, түсінігі бар. Сол айтып отырғаным. Байды ханым, керемет, қазір әңгімен өрбітіп жатырмыз. Осы орайда дегенмен көрермен қауымда ренжіп жатыр. Ұзақ уақыт телефон тұтқасында әлулі, сұрақтары дайын, қойғысы кеп шыдам жетпей тұр екен. Саламатсыз ба, тыңдап отырмыз сізді. Күткізіп қойғаным үшін кешірім сұраймыз. Есіміңіз кім болады? Менің есімім Назерке. Назерке, өте қуаныштымыз. Иә. Тұрмысқа шыққанына 2 жыл болды. Иә. Бір ұлым бар. Осы мен келін болып түскелі, енем былайша айтқанда, грубо айтқанда, отырсам опақ, тұрсам шопақпын. Достарым болсын, туған туыс болсын, алдында 2 аяғын бір етікке тығып, уже до конца соңғы дәрежеге дейін түсіреді. Баласын қызғанады. Осындай адамдар қалай қарым қатынас жасайды? Баласын қызғанады дей ме? Онда енеңізді онда психологқа жіберіңіз. Әрине, мына Назеркенің айтып отырған жағдайын түсінуге болады.
өмірде кемшіліксіз адам болмайды ғой. Келіндер көп жағдайда енеден қорқады барғанда, енеден қорқады. Ол заңды, өйткені сол кісінің үйіне барады ғой. Жаңа кеңістік, жаңа ортаға барады. Ол басқарып отырған ене болғандықтан өмірлік тәжірибесі де көп. Бірақ бұл ол ененің кемшілігі жоқ деген сөз емес. Өмірлік тәжірибесі болуы мүмкін, бірақ келінде жаңа әлеуметтік рөлге барады, енеде жаңа әлеуметтік рөлді атқарады. Ол барысында, жаңа атқару барысында кемшіліктерге жол беріледі, қателіктер жіберілуі мүмкін. Сондықтан енелерге де кеңесші керек негізі. Әрине. Тек қана келінге емес, ол әулеті кеңесші болу керек, отағасы кеңесші болу керек, тіпті керекті жағдайда. Досы, подругалары бар ғой мысалы, олардың да келіні бар. Ол енді әлеуметтен тыс емес қой. Әр отбасы өзінше шағын мемлекет болғанменен оған ықпалды адамдар бар ғой. Ол отбасынан мына саяқтың дауысы қаттырақ шығып жатса, басқа үйге қашып жатса, келін я жылап жатса, я қабақтары түйіліп жатса, үйге кірген шыққан адам үлкен кіші осының барлығын ескереді ғой. Сондықтан бұл жерде енелерге де кеңес берілу керек деп ойлаймын. Осы жерде бір нәрсе айтқым келеді менің. Егерде енесі жаңағындай нашар мінезді кісі болса, ол баласымен жаңағы келіні бірге тұра алмайды. Сондай біраз жағдайларды көзімізбен көрдік. Міндетті түрде екеуі екі жаққа кетеді, ажырасып кетеді. Мен түсінбеймін да осындай кезде. Мысалы жаңағы келінін сыйдырмайтын ене. Келін айтып жатыр ғой, отырса сопақ, тұрса сопақ қылады. Өзі де келін болды ғой, соны кейде ойланбай ма екен деп ойлаймын. Жоқ, келіннің де қолында дедовщина алып кетеді. Келіннің де қолында көп тетік бар. Сырттан келген қарапайым бір ғана адам болғанмен оның да қолында көп тетік бар. Егер де келін келген жерінде адамның қас қабағын қарап, тілін тауып, соны қалайда конфликтіге түсірмеудің жолын өзі реттеп отыратын болса, соған ақылы жетіп отыратын болса, ұрыс болмайды, керіс болмайды. Енді тағы мақтанды демеңіз, мен өзімнің пәнімнен бір мысал келтіргім келеді. Осы пәнімнің аясында мен ене мен келінге бір төрт ситуация беремін да. Төрт ене. Қазақ аруын оқыған әрқайсысың жақсы келін болуларың керек. Бірақ үш-төртеуіңді бір ене берейінші, үш-төртеуіңізге. Соны кемеңгер келіннің деңгейінде сіз осыны шешіңіз. Осында кемшіліксіз адам болмайды. Әркімнің де кемшілігі бар, тіпті өз үйіңізде анаңыздың да кемшілігі болуы мүмкін. Ал енді осындай кемшілігі бар, мысалы адуын ене, мазасыз ене, мақтаншақ ене, қызғаншақ ене. Осындай енелерді берсе, енді ұрыс керіссіз осы енеменен тұрып көріңіз. Ұрысып кетіп қалу, қолды бір сілтеу проблемадан қашу, ол проблеманы шешу емес. Сіз проблеманы шешіп, өз келген жеріңізді бақытты ету үшін осы кемшілігіне қарап отырып, осыған қандай әрекет жасайсыз, осы үйде ұрыс керіс болмаудың жолын қарастырыңыз дегенде, қыздар мен күтпеген ойларды айтады. Қандай мысалы? Мынандай, енді әр жылдарда жиналған қыздардың пікірлер есімде қалғаны. Мысалы, баласын қызғанып, келінін теріс қараушылар бар ғой, енді қызғаншақ енелер. Сонда бір қыздың айтқан ойы бар, бұл көп болса ененің қызғаншақтығы бір ақ жылға шейін жетеді. Бір жылға шыдаса болды, бір жылдан кейін бала туылады ғой. Сол кезде немерені мен енеме теліп қоямын. Мынау сіздің балаңыз деп теліп қоям дейді. Сосын есіктен кіргенде мен енемнің көзінше мен күйеуімнің алдынан жүгіре шықпаймын. Сосын үнемі баласының оны жақсы көретінін айтып отырам. Деп ол ана күмәндануы мүмкін. Осы келін келгеннен кейін бала мені жақсы көрмей кетті деп күмәндануы мүмкін. Сондықтан екеуміз қалғанда үнемі сізді жақсы көреді. Менің жолдасым сізді жақсы көреді, мен сізді жақсы көретін болғаннан кейін жақсы күйеу болатын шығар деп ойладым. Анасын сыйлаған жігіт жаман болмайды ғой деп ойладым деген жақсы ойлар айтты. Тіпті бұнау келіннің жастығын қызған, үстіне киген киімін қызғанатын енелер де болуы мүмкін, өмірден алған ситуациялар ғой. Сонда бір қыздың айтқаны ойымнан кетпейді. Сонда айтады ғой, тіпті мен жарайды, соны сол кісінің айтқаны болсыншы, кимей ақ қояйын. Сонда киімдерім бар екенін көрсетіп қойып, мынаны мама қай уақытта киім деп өзінен ақылдасып қояйын дейді. Сосын бір күні дейді, көңілі толған уақытта бір күні рұқсат береді, әйтеуір соны киюге дейді. Міне осындай жақсы ақылды қыздар бар өмірде. Қандай ақылды? Мама мен мынандай алып едім, қайда кесе болады деп алдап тұр. Енді мына көрерменіміз сұрақ қойып отыр ғой. Негізінде екі жыл бопты
отау құрғаны. Біріншіден, бұл жерде екі жылға дейін ұрыс керіс болып жатса, онда ол отбасында бәрі жақсы емес. Бұл жерде ойлану керек өте жақсы. Біріншіден, әрине мүмкін семейный психологқа барады отбасын бүкіл. Мүмкін жеке басымен барады. Барып, неге болып жатқанын... Бізде қазақ қазіргі кезде барады. Мен қазір айтқым келеді, менде мына орысша айтқанда челночный дейміз да, мына оңтүстік тұрғындары маған жаңағы 3 ай 4 айда осы Алматыға келіп бір апта жатып, содан кейін мені қабылдауымда болып қайтадан қайтып кететіндер бар. 3-4 айдан кейін қайтадан қайтып кеп. Сондықтан да мен қазір айтып жатқан кезде мен шынын да өтірік емес, шынын өзімнің уақытына практикамда, тәжірибемде болған затты айтып отырмын да, бар, келет психологқа. Сондықтан да бару керек. Оның үстіне бұл жерде жаңағы енесімен тұрып жатса, бірге, бөлек емес. Онда келін ойлауын керек. Ол сол үйге еніп отыр. Ол үйдің бие қожасы енесі. Сонда енесіне қалай жақсам екен деген ойлар болу керек. Тағы бір жағдай. Оны да ойластырып қарап көру керек та. Айналайын келіндер. Сіздер 9 ай көтеріп, 2-3 жыл ұйықтамай, оны ер жетіп, тәрбиелеп, сіздерге ұнайтындай ер жасап берген әйелдерге алғыстарыңызды айтып, сол үшін ғана кішкене кішіреуге болады. Өйткені сіздер сол дайындап берген еркектің қасында бақытты қойнында жатсыздар, бақытты өмір сүріп жатсыздар. Сондықтан да сол үшін ғана рахмет айту керек та, сол үшін ғана сыйлап, сол үшін ғана бір кешіріммен қарап, кішкене ғана сол өздерін айғайға кетіп ашқан кезде ұстап қана үлгіру керек. Зубайда ханым, өте дұрыс айтасыз. Шын мәнісінде тура осы жерде редакторларымыз мән мағынасының барлығын айтып отырып, бұл жағдайдың оның барлығын кішкене өзімізден жеткізетін боламыз. Эфирде қыз жолдас, біз бүгін керемет үлкен бір тақырыпты қозғап отырмыз. Ене мен келіннің арасындағы қарым-қатынас ешқашан бітпейді, ғасырларға созылған үлкен ауқымды тақырыптардың бірі десек болады. Яғни жаңа ғана хабарласқан көрерменіміз Назерке қатты қиналған мезетінде қыз жолдасқа хабарласып өзінің сұрағын қойған болатын. Бірақ соған қанағаттанарлық жауапты біз бүгін бере аламыз деген ойдамын. Зубайда ханым, өзіңіз толықтырып өтіңізші. Жаңа тағы қосып кеттейін, жаңа айтып кеттім да, кішкене сабырлы болу керек деп. Оның үстіне бұл жерде қарау керек. Мүмкін жаңағы неден ұрыс керіс басталып жатыр, соны табу керек те, соны шешу керек. Ұрыс керісті емес. Неден болуы мүмкін? Өзегін. Неден болуы мүмкін? Мүмкін Назеркен алып келген кезде күйеуі жақсы көріп, жігіті жақсы көріп үйіне алып келді, бірақ анасы ұнатпады. Анасының мүмкін басқа өзінің тағайындап отырған келіні болды да, онда бұл келінді еш уақытта қабылдамайды. Ол жағын да шешу керек. Мүмкін жаңағы Назеркенің отбасының дәрежесі жаңағы жігіттің төмен болуы мүмкін. Онда да оны менсінбей қабылдайды. А мүмкін жоғары болуы мүмкін. Онда қызғана ұрыс керіс шығып отырады да. Бұл жақтың барлығын зерттеп қарап отыру керек. Сондықтан да жаңағы мен айтқан бір ұсынысым Назеркеге психологқа бару керек деген. Оның бәрін зерттеп, оның өзегі қай жақта соны тауып, сонымен жұмыс істеу керек. Бүкіл отбасын алып келмесе де, ең болмаса келіннің өзі келуі. Өзі келуі керек. Негізінде психологқа ең қиналған отбасындағы ең қиналған адам келеді. Жаңағы енесі болсын, әбден қиналып енді не жасайды. Мысалы енді осы жерде мен сізді кішкене ғана мысалы ол енеге де қалай үйде кешке дейін ұрыс болған оған ұнай ма сонда? Мысалы ол ене де ойлану керек қой. Мен неге осы келінім мен неге дұрыс түсінбейді? Неге менің айтқам дұрыс жасамайды деген? Или адам дегенің керемет болуы мүмкін емес қой? Ол да өзінің бойына кемшілік іздеп, ол да іздену керек қой. Егер де ол сол отбасында енесі сол кемшілік, сол қасиет сіз өзіңізде болмағаннан кейін түсінбей тұрсыз да? Барлық адам бір жерде былай да, егер де енесі шынымен қиналып отырса сол отбасында, онда ол кісі шешімін іздейді да. А бірақ өздеріңіз қараңыздаршы, әйелдің жаңағы ашуланып бір
жолдасына болсын, жұмыстан болсын, ашуланып отырған кезде, өшін ыдыс аяқпен баладан алады. Сол сияқты мүмкін енесі ұнайтын да шығар ұрысы, өйткені сол ұрысы отырып өзінің бір... Кемшілігі ғой оның, әр адамның кемшіліктері болуы мүмкін. Жұмыста, мүмкін жұмыста жағыда ылғи ашуланып, ызаланып үйге келеді, өшін келінен алады, өйткені келін үндемейді. Болмаса керісінше жұмысқа бармай-ақ күні бойы тек қана сондай нәрсемен айналысып өзінің көңілін көтеріп отырады. Оның үстіне бұл жерде тағы бір мүмкіндігін іске асырудың бір жолы. Ол еріккен адамның тірлігі ғой, оны не істерін білмейді. Бұл жерде тағы бір шолып кетіп мына біздің келіндердің құлағына да шолып кететін бір жағдай бар. Негізінде жаңағы келін түсіріп отырған біздің апаларымыз жаңағыда енді мен қатарлы енді ол кісілерге апа ғой, мен қатарлы әйелдердің барлығы бәрінде климакс болып жатады. Сондықтан да оны да ұмытпау керек. Иә. Ауыл бірнеше жылға созылатын жағдай. Иә, олай да болуы мүмкін. Сосын үлкендік рөлді дұрыс атқара алмайтындар болуы мүмкін. Мен үлкенмін, мен қалай да ақыл айтып отыруым керек. Мен кемшіліктерін алып дұрыс па дұрыс емес па кемшіліктерін табу арқылы менің дәрежем биіктей береді деген сияқты оймен тек қана бағалауды, үлкендікті кемшілік көрумен аяқтайтын адамдар бар. Мен ойлаймын, енді бағанадан бері бұл жерде қазақтың мына тәрбиесі мен салт-дәстүрінде айтып отырмыз ғой, бізде көбінесе қазақта келін қандай болу керек екенін айтады. А бірақ енені қандай болу керек екенін айтпай. Қандай болу керек екенін айтпай. Неге ол айтылмайды? Өйткені қазақта енені алдын ала ауылда отырып, ауылдың үлкендері тәрбиелеген. Сондықтан да ене ол қандай болу керек екенін уже тәрбиелеп қойғаннан кейін біледі. А келінді ене үйретеді. Сол ана қазақта айтады ғой, майдай сынып тастай бар деп. Майдай сыну үшін ене үйретеді. Былай жаса, менің ұлымның мынандай бір кемшіліктері бар, жоқ, мынаны жақсы көреді деді. Соны сөйтіп жасай сал. Сонда бақытты боласыңдар дегендей ене үйретіп отырады да. А ол енені бізде бұрын үлкендер үйретіп дайындап қойған. Сондықтан да қазіргі кезде енелерге де көп психолог керек, өйткені барып соны да өзінің не болып жатқанын шешіп, келінімен қандай отбасын құру керек, қалай болу керек екенін оны да шешіп қою керек. Оның үстіне біздің енелерге енді да, бәрін айтып болдық қой енелерімізге. Ұлдарымыз келінді алып кеп табалдырықты аттаған кезде болды. Біз оларға әрине анамыз, бірақ туысқан болып қаламыз. Біз отбасы емеспіз. Әрине. Ол өзінше мемлекет болды ғой. Демек, ұлыңды жібере алу керек. Ұлды жібере алу керек. Отбасы жаңағы әйелімен, жұбайымен жаңағы екеуі. Бітті. Неге мемлекетке федерация қосылып жатыр? Автономиялық мемлекет жатыр. Сондықтан да оны да білу керек та. Автономиялық мемлекет. Көп аналарымыз біздің жаңағы мен дұрыс білемін, мен жақсы, жамандықтан емес, мен жақсы білемін, мен көмектесемін, мен үйретемін, мен сияқты өмір сүріңдер деп жас отбасына кіріп кетеді. Соны шектеу қойып үйренеді. Тағы бір үлкен мәселе осы жерде кеше хаттардың барлығын оқып отырған кезде көп хаттар жалпы бізді бөлек шығармайды деген мәселеден туындапты. Неге бізді бөлек шығармайды? Соның аясында ұрыс болады әрдайым. Біз бөлек шығайық деген жағдайда міндетті түрде бір ұрыс жанжал пайда болады. Бізді шығармайды. Сонда олар не? Үйлене салысымен бөлек шыққысы келе ме? Бөлек шыққысы келеді. Болмаса жаңағыдай осылай қиналған екі жылдан кейін қиналған бөлек шыққысы келеді. Бөлек шықпау керек. Үйленген бойда бөлек шығарудың қажеті жоқ деп ойлаймын. Мен өзімнің қыздарға да айтамын, балалар үйленіп жатқан. Тым болмаса немере дүниеге келіп бір екі жыл, үш жыл тұрса, ол көру керек қой. Үйрену керек қой туысқандығына. Әрбір жанұяның өзінің заңы бар, әрбір жанұяның өзінің дәстүрі бар. Жаңағы шайды біреу қойы қып ішеді, біреу сұйық қып ішеді, мысалы үшін соның бәрін ол үйреніп атмосферасын, сол әулеттің атмосферасын. Ал ертең ол бөлек шыққанда ол бөтен болып келіп, бөтен болып кетіп қалады. Сосын бітті, сау бол, балаңа да сау болайды, анаңа да сау болайды. Бұл жерде былай да, бөлек шығам деп отырған жастарды ұстамау керек, бөлек шығару керек. Біріншіден, өйткені олар өздері бос, үлкен қарымғы жауапкершілікпен өздерінің семьясын, отбасын құрып, да, көру керек. Бірақ қазіргі жастардың көбісі, біз қыздарды келін боп, әйел болуды көп үйретпейміз. Басында біздің ұлдарымызды еркек болып жауапкершілік алуды тағы да үйретпейміз. Ол 100% емес, бірақ шынымен ондай бар, да? Сондықтан да бөлек шыққан кезде кішкене сол ауыртпалығын көріп, соның
әке-шешесі неге қалай қиналатынын, неге ұстайтынын, неге шықпа деп айтып жатқанын түсіну керек. Бұл жауапкершіліктен қашу жоқ. Бөлек шығам десе шығара беру дегенді, олай барлығын дұрыс деп қабылдауға болмайды. Соған мен енді адам туысқандығын байланыстыру керек қой. Құрметті сұлуларымыз. Қайтадан ана болып кеттіңіздер де, қайтадан балаларыңыздың өміріне кірісіп кеттіңіздер, тоқтаңыздар. Ол жаңа ғана мен айтып, бөлек мемлекет дедім, беріңіздер, өздері шешу керек. Бір мәселеде қазіргі. Қазіргі бөлек, бірден бөлек шығып кеткен жастар, содан кейін қайтадан әкесі мен шешесінің қолына қайтып келіп, одан кейін іш жаққа кетпейді, одан кейін іш жаққа шығады. Жоқ, шаққа кетпейді емес, кетті. Оны өмір бақа кешесінің мойнына отырудың қажет жоқ. Өкінішке қарай. Кішкене туысқандығын жақындап тұрмайды ғой. Міндетті түрде дұрыс айтасыздар, бірақ бұның барлығын біз қазір сыртында да қозғайтын сияқтымыз, өйткені өкінішке қарай қайтадан иә бір сағат уақыт қыз жұлдызға жетпей қалды. Тағы бір мәселе аяғына дейін шешілмеді. Міндетті түрде бұл тақырыпты да алдағы уақытта қозғайтын боламыз және міндетті түрде осы тақырыпты аясында әңгіме қозғаймыз. Ең бастысы келіндер, қандай болмасын енелеріңіз, шыдамды бойларыңызға жинап, төзе білсеңіздер міндетті түрде жеңіп шығатындарыңыз сөзсіз. Бүгінге осы, ертең дәл осы уақытта кездескенше сау саламатта болыңыздар.